Сәлем достар, сәлем болған мен Иско, қалайсыңдар достар? Нелеріңіз қалай? Жақсылар ма? Не істеп жатсыздар? Достар, бүгінгі видеода мен неде Аликстанда өзімнің үйімді салдым. Біріншіден міне қараңыздар достар, сіздерге көрсетіп келейін. Сосын айтпақшы, Аликстанға кіріп кеттіңіздер. Міне, мына менің ішкі үйім. Мына жерде типа гараж тұрады, енді мына жақта мод жоқ қой. Просто салдым. Сосын достар, менің үйіме ешкім кірмесін. Кім кіреді, сразу бан или выживание алады. Сразу бан емес, выживание деп бұл кемет наказание алады. Сосын мына жақта Ерназардың үйі, короче, достар. Бұл жаққа да кіруге болмайды. Мына жақта, короче, мен деген андай енді қалай айтсам болады. Осы мирді, короче, қорғаймын мен осы мирді. Қалай охранникпін ба, қалай айтсам болады өзімді. Мына жақта президенттің үйі, бізге кіруге болады, сіздерге кіруге болмайды. Бұл президенттің үйі не дегенмен, Аликтің үйі. Мына жақта кімнің үйі, так, міне президенттің охраннигі. Кімнің? Аятмандікі. Міне Аятман өзі де жүр. Қазір сервер ашық тұр, міне 5 адам болып отырмыз. Мыналар өздері сөйлесіп отыр, Сәке мен Зефрикс. Так, давайте достар, тезірек кіріп кетейік. Мына жақта Тотал деген бір баланың үйі. Өзі деген шамалы минутқа тортик алған ба, походу. Өзі салған ба, тортикеден алған ғой. Мына жақта бізде боксерскийне төбелесеміз, мына жақта, короче, игроктар төбелестіреміз. Мына жақта өздері жаңа игроктар үйлерін салды, міне қаншама үйлерін. Мана мен мына жақта бір баланы наказание берген едім. Ол потому что Нурконың үйін, айтпашы, мына жақта Нурконың үйі бар. Нурконың үйін тонап кеткен, адамдарды да тонап кеткен, короче, тиіскен. Сәке деген бала, бірақ мен оны кешірдім. Қайтадан келесте қайталанбасын деп. Өйткені осы серверде мен немін ғой, типа қалай айтсам болады сіздерге. Осы серверді, короче, мен қорғаймын бәрін, кәдімгі бүткіл қорғап мен осы жақта жүрем. Көрсетіңдерші достар. Мыналар қырылып отыр ма? Аят ұрма деп жазып жіберейік. Мынау Аят ұрып отыр ғой, мыналарды. Тиіспеш деп жазып жіберейік. Мыналарды ұрып отыр ғой. Керек емес. Видео түсіріп жатырмын деп жіберейін. Так, таңғыл жүрек достар, сіздерге видео түсіріп жатырмын мен. Таңғылық. Достар, сосын айтпақшы, сіздер деген, мен деген, Тотал деген бала кірді жаңағы. Еман аяқтың бәрін жарып не істеп тастаған ғой. Мынау жаңағы достар Нурконың үйі. Мына жақта біздің паркур достар. Осының өтсеңіздер, міне мына жақта ең қиын жері міне осы. Екінші қиын, көп балдар айтып отыр, мынау слиздерден жасыл секіре алмаймыз, қиын болып отыр дейді. Мына жақта приз осынша заттар, сосын ішінде щит, сосын киім, бронежилеттер салып қоямыз. Сосын алмас саламыз, короче. Алмастап саламыз. Кейде не саламыз, кейде андай саламыз. Короче, достар, серверде міне 6 адам отырмыз. Әркім өз үйін салып отыр. Міне Аликстанның туы, короче, достар. Осы жаққа кіру үшін мен деген комментария жазып кетемін видеоның астына. Портын несін, короче, дұрыстап бәрін атын жазып кетемін. Сосын давайте көп ұзамай, ертең болсын кешке таман 8-де ма, сол кезде ашылады. Оны біліп отыру үшін кімнің, Аликтің өзінің несіне кіресіздер. Несіне қалай айтатын, телеграм каналына кіріңіздер. Сол жақтан бәрін біліп отырасыздар. Ол айтып отырады, ашылды, ашылмады деп. Соны біліп отырасыздар. Олар не қырылып отыр?
екеуінде ше наказание бергім келіп тұр, бірақ төбелесіп отқан жоқ, тек не істеп отыр. Бір-бірімен андай қалай айтсам, ұрысып отыр ма, қалай айтсам болады. Менің ғой дейді. Достар, давайте тезірек кірейік, порттың бәрін астыға жазып кетем. Мына жақта арена бар, төбелесетін. Кім мына жақта ұтады, мықты бронжилеттер береміз. Короче, достар, давайте сервер дамып отыр. Кеше ғана максимальный 17 адам кірді. Сондай 17 ма, 16 ма адам кірген. Мына жақта уже бір бала үйін кәдімгідей коттедж қылып салып тастаған. Қызық есік толы тұрып тастаған. 2 балкон тұр мына жағында. Сосын мына жақта бүйтіп астыға түсетін. Екінші этажы ма, бірінші этажы. Сосын далаға шығасың. Нұрболат дүние, ойбай, Нұрболат деп, Нұрдәулет дүние. Бұл да жақсы бала негізінде. Видео түсіріп жатырмын деп түсінбей жүр ғой. Міне амандасып отыр достар сіздермен Нұрдәулет. Хлопает, шапалақтап отыр. Ойбай. Десene. Достар, кеттік ана қырды барып білейік. Достар, өкінішке қарай Алик мына серверде қазір жоқ. Өткен ол деген қазір ол да каналына уже бір видео түсіріп тастады. Сондықтан оның қазір қол тимей жатыр. Серверді ашып қойды, бірақ мен видео түсіріп отырған соң. Бірақ балдар да кіріп отыр міне. Сіздер де достар кіріп кетіңіздер. Комментарияға жазып кетемін порттың телеграмында Аликтің. Айтпесе кейбір балдар сұрайды, нешінші версия, қалай кіреді, айтшы, иско деп жаза береді. Оның бәрін өзінің Аликтің несінен табасыңдар. Телеграм каналынан. Сол жерден қараңыздар, сол жерден табасыздар. Мен емес, бұл серверді ашып отқан. Сондықтан мен тек бұл жақта қорғайтын охранникпін. Сосын Аят деген кімнің президенттің өзінің охраннигі. Оны істеп отыр. Не істетін ол түсіп кетті ғой. Аят. Бұл сындыр жүрді нече. Достар, давайте сіздер кіріп жүріңіздер. Жақсы қатысып жүрсеңіздер, сіздерге приздар береміз. Паркурды өтсен жаңағыдай приздар береміз. Күнде ойындар болады, короче, қызықты. Сондықтан біздің деп Аликстан кәдімгідей дамып келе жатыр. Кәдімгідей міне наяқта, короче, достар, тек осы кімдердің қайтсам болады жаңағы. Аликстанды ашқан адамдар тұрады, осы жақта ғана тұрады деп, осы адамдар ғана тұрады. Зефрикске амандасып кетті деп. Бешіктеріңізде сіздермен амандасып кетті. Кетіп барды ма? Міне достар, Зефриксті амандасып отыр. Амандастық Аятқа. Вот, міне достар, Аятты амандасып отыр. Өзім сұрап алып отырмын. Енді білмейді олар видео түсіріп жатқанымды. Өздері серверде ойнап жүр, балдарды қарап. Әне бәріне сәлем дейді. Достар, сіздерге айтып отыр, бәріне сәлем дейді Зефрикс. Зефрикс ертең тәртеңге дейін осы видео салынады. Көріп отырсаң, саған от души лайк, саған просто респект. Мен сервер кіргеннен кейін Зефрикс жақсы бала екен көрінді. Шықты, не істеп жүр? Шығыр. Кіруге болмайды демеймін, шығыңдар. Қайтып кетті ме? Шық деймін.
Достар, мыналарды бір өлтіріп алам. Ау, что-то жыныма тиіп отыр. Жой, мынандай ғой достар, мен бұларға айттым кірмеңдер деп. Қайда Нұрдәулет, қайда оны? Бір өлтіріп наказаниесін алып алмаса, айтпесе, бұлар кіре береді екен ше, бәрібір екен ше. Қайда мынау? Достар, тауаш. Достар, если что, мен комментке жазып жүрмеңіздер. Иско, сен что-то қатал екенсің, анандай мынандай деп. Мен ондай емеспін. Просто мен не істеуім керекпін? Осы канал, ойбай, не деп кеттім. Серверді қорғауым керекпін. Серверді қорғау менің қолымда. Мына қазды бүйтіп өлтіріп алайық. Болды. Айтса кіре береді. Жазып жіберейік. Кірме Нұрболат. Нұрболат деппін ғой достар, кешіріңіздер. Мынаның аты деген Нұрдәулет екен ғой, мен Нұрболат деп тұрмын. Қателесіп кеттім. Так, достар, осылай енді. Серверге кіріңіздер тезірек. Ема, достар. Тұра. Нақты адам бар ма? Ема, ана қараңыздар, достар, былай болмайды. Қазына, достар. Біреу мынаны алып кеткен, кім алды? Мына тотал алды ғой. Тотал алды. Қазір, достар, бұларға наказание беру керек. Зефрикс алған жоқ. Ол жаны өтіп атты, мен көрдім. Мынаны тотал алды. Явно айттым. Тотал алды мынаны. Қазір өзімізге тотал не істеп қояйық. Жоқ, аятқа не істейін отыр ма? Тұпа жасайын отыр ма? Каго тотал. Неге дейді? Тотал шығып кетті, достар. Тотал шеге дейді. Сәке жазып отыр, шеге дейді. Достар, енді бұлайынан әділетсіз ойнамаймыз. Тотал кіреді ғой. Наказание берем. Если болды мынау, уже тотал көп рет уже наказание отыр. Тағы бір наказание берсе, шынымен достар, бан береміз. Менде операторлық бар, ол шығып кетті қазір. Битемді мысалы Зефрикке көрсейін. Выбросить игрока дегенді белем. Или битем қараңыздар. Строить, добывать деген бәрін алып тастаймын. Тотал просто жүреді, дым сындыра алмайды, дым ала алмайды, секіре алмайды деп жүреді, болды. Дым секіре алмайды, достар, короче. Битек шыннан бәрін сындырып тастақ, мынау явно тотал істеді. Битек кімге? Аликке 4-ке түсіріп жүрейік. Мынаны тотал істеді деп қазір. Қазір, оп. Сосын достар, мен мана не істеген жоқпын ғой. Мына сундуктың ішін бүйтіп істеп қояйық. Салып жүрейік мыналарды. Мынаны тотал істеді деп жазайын. Мынаны, короче, тотал жасады деп істеп жүрем. Аликке. Бұлай болмайды, достар. Келесті шынымен кім алып атады? Бан бер жүрім, сразу айтам, достар. Сразу емес, 3 замечание алса, уже серверден шыға берлеріңге болады. Маған бан бергізбей ақ. Істеп жүрсін дейді. Ал достар, осымен видеоны аяқтайтын сияқтымын. Комментке жазып кетем. Портын, IP-ін, атын, сервердің, телеграм каналына да кіріңіздер, Аликтің. Сояқта бүткіл информацияны біліп отырасыздар, қашан ашылады,
қашан жабылады? Походу кешке ашылады, сосын таңертең ашылады. Мен өзім соны көрдім. Ал газ құйдыңыз. Так достар, сіздермен болған Иско, сау болыңыздар.